Step and World баспасы. Баспаның негізін қалаушы Раиса Қадырқызы. Монголияда туып, көп жыл таяу шығыс, Ұлыбритания, Германия мен Нидерландта тұрған. Каирдағы Америка университетінде саясаттану және гуманитарлық бағыттар, Лондон университетінде шығыстану, Erasmus университетінде қаржылық менеджмент саласы бойынша білім алған. 2016 жылы баспа ісіне ден қойып, Назгүл Қожабек, Таңсұлу Рахымбаева мен бірге Жулия Дональдсонның «Ахын қоян» және Груффало, Эрик Карлдың «Қомағай жұлдыз құрт», Анна Франктың «Күнделігі» кітаптарын қазақ тіліне аударған. Раиса Қадырқызы «Гарри Поттер» кітабымен алғашқы таныстығы жайында былай деп баяндайды. «Гарри Поттер» туралы бұрыннан білемін, бірақ Роулингтің «Қиял ғажайып әлемімен 30 жастан ашқан шағымда таныстым. 2012 жылы 6 жасар ұлыммен бірге Гарри Поттердің бірінші кітабын ағылшын тілінде оқи бастадық. Кейінірек әпкем Ұлыбританиядан Гарри Поттердің барлық 7 кітабын сыйға келіп берді. Күнде кешкісін балама ертегі орнына оқып жүрген кітаптан ерекше әсер алдым. Шығармадағы оқиға желісі баланы былай қойғанда ересек адамның өзін қызықтырып, қиялын алға жетелеп отырады. Гарри Поттер кітаптары Италияның дүкен сөрелерінде итальян, Германияда неміс, араб мемлекеттерінде араб, Түркияда түрік тілінде тұрады. Гарри Поттерді монгол, өзбек тілдерінде де табаласыз. Өзім Монголияның қазағымын, ол жақтағы диаспора қазақ әдебиетін, тілі мен өнерін сағынып, соған жақын болсақ деген ойда жүреміз. Алматыға бір сапарымда кітап дүкендерін аралап, қазақ тілінде сапалы әдебиет таба алмадым. Тәуелсіз елде қалай өз тілінде кітап оқымайды деген сұрақ маза бермеді. Өйткені қай елге барсам да сол халықтың тілінде шыққан кітаптарды көремін. Кез келген істе адамның ниеті маңызды. Бірақ әлі де қазақ тілінде сөйлейтіндер ауылдан келген, қазақ тілі заманауи емес деген стереотиптер бар. Адамдардың арасында орысша сөйлесем, ойымды дұрыс жеткіземін, заман көшінен қалмайтын жаңашыл адам болып көрінемін дейтін тренд байқалады. Өткенді өзгерте алмаймыз, бірақ қазіргі жағдайға оң өзгерту өз қолымызда. Осындай оймен, қазақы санамен 2017 жылдың соңында Гарри Поттерді қазақ тіліне аудару үшін рұқсат алу процесін бастадық, дейді автор өз естелігінде. Бүгінгі таңда Ұлыбританиялық жазушы Жуан Роулин жазған 7 томдық қиял ғажайып Гарри Поттер сериясымен осы кезге дейін Аз қабан тұтқыны, От сауыт, Жасырын бөлме, Феникс алқасы бөлімдері қазақ тіліне аударылды. Step and Word баспа үйінің мақсаты қазақ тілінде сөйлейтін ұрпақ қалыптастыру. Step World баспасы көбіне балалар әдебиетімен жұмыс істейді. Баспада 50% балалар әдебиеті, 40% ересектерге арналған көркем әдебиет, 10% мотивациялық кітаптар деген ережені басшылыққа алған. Балалар әдебиеті баспа жұмысының негізгі бағыттарының бірі. Алдағы уақытта Нарния шежірелерінен бөлек әлі жарыққа шықпаған қазақ ертегілерінің топтамасы, жапон мангасы, яғни комиксі Нарутоны да қазақ тілінде сөйлетуді жоспарлап отыр. Халықаралық сарапшылардың айтуынша, жетістіктерге қол жеткізіп, бәсекеге қабілетті әрі қазіргі қоғамда өзара байланыс орната білетін тұлға болып қалыптасу үшін оқуға деген құштарлықтың әсері мол. PISA зерттеулерінің нәтижелері бойынша Қазақстан оқушылары оқу сауаттылығы бойынша экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына мүше елдеріндегі өз қатарластарынан едәуір артта қалып отыр. Халықаралық оқушы қабілетін бағалау бағдарламасы зерттеуінің қорытындысы бойынша еліміздегі 16-дан бастап 55 жасқа дейінгі азаматтардың да оқу сауаттылығы нашар болып шықты. Яғни, өкінішке орай, еліміздегі ересек азаматтардың да оқу сауаттылығы төмен деңгейде. Бұл бүгін ғана белгілі болған проблема емес, жылдар бойы қордаланған мәселе.
Біздің бабаларымыз кітапты оқуға келгенде жалқаулық танытатыны бір бөлек, кейде оқыған мәтінді нашар түсініп, дұрыс қабылдай алмайды. Оған қоса талдау және қорытынды жасау дағдылары да ақсап тұр. Армысыздар, құрметті көрермендер, кітапсүйер қауым, жоба қатысушылары, оқырмандар. Республикалық оқуға құштар мектеп жобасы аясында Түркістан облысында адами әлеуметті дамыту басқармасының облыстық білім беруді дамыту орталығы кітапхана кітап оқу сайысының апталық шығарылымы бастағалы отыр. Жобамызда осыған дейін тарихи шығармалар, мемуарлық, ғұмырнамалық эссе, хамсалар, ірі көлемді, орта көлемді және әңгіме жанрларда қамтылған болатын. Дәл бүгін сол ізбен алдарымызда қатысушыларымызды таныстырғалы отырмыз. Белгілі қаламгер, сыншы, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының және Франц Кафка атындағы халықаралық сыйлықтың иегері Асқар Алтайдың «Киллер сауысқан» әңгімесін Роза Амангельдиевна қорғайтын болады. Екінші болып бізде шығатын сыншылар тарапынан жақсы бағаға ие болған Асқар Алтайдың «Алтай балладасы» романын қорғайтын Фариза Рахатовна. Үшінші болып, бізде бүгін бірнеше ерекшелік, яғни жақсы жаңалық болып тұр. Атап айтатын болсақ, кітапты тек кітапхана мамандары мен педагогтар ғана оқып дәріптемейді. Еліміздің мемлекеттік қызметкерлері де оқырман болуға ұсыныс жасап, біздерді қуантып отыр. Ендеше бүгін біздің ортамызда Шардара аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің бас маманы Дәулет Батырбайұлы қатысып, Исай Калашниковтың «Жестокий век» тарихи романын дәріптейтін болады. Төртінші болып, заманымыздың бір заңғар тұлғасы Әбіш Кекілбаевтың «Шыңырау» повесінің мазмұны мен идеясын дәріптейтін әйгерім Оңалтайқызы және соңғы болып бізде шығатын Бексұлтан Нұржекеевтің «Бір өкініш, бір үміт» шығармасын Гауһар Сұлтанбекова қорғайтын болады. Құрметті жоба қатысушылары, бүгін сіздерге сәттілік тілейміз. Регламент уақыты 5 минут. Барлықтарыңызға ереже таныстырылды. Ендеше сәттілік тілейміз. Роза Мангельдиевна, сіз осындасыз ба? Сөз кезегі өзіңізде. Бастай беріңіз. Роза апай, біз сізді күтудеміз. Роза апайымыз қосылғанша, біз екінші қатысушымызды шақырсақ, Фариза Рахатовна. Фариза апай, осындасыз ба? Айтимбетова Фариза Рахатовна. Айтжанов атындағы жалпы орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба, бастай беріңіз. Қазіргі қазақ қоғамының әні де жыры да көз иренген, құлаққа жатталған, біздің тілімізге қанық қазақ романдарымен толыға түсуде. Мен Айтымбетова Фариза Рахатовна, Сауран ауданы Айтжанов атындағы жалпы орта мектебінің қазақ тілі әдебиеті маманы боламын. Менің қорғайтын кітабым Асқар Алтайдың «Алтай новелласы» прозалық шығармалар жинағы. Бұл Алтай новелласына Асқар Алтайдың үш шығармасы енген. Үш шығармасында бұл жерде Алтай новелласы, одан кейін екінші Алтай элегиясы, яғни «Қызыл бөлтірік» повесті ретінде, үшіншісі Алтай балладасы, немесе Алтайдың «Ал қызыл модағайы» роман миф, яғни үш шығарма осы кітапқа енген. Кітап 2001 жылы Алматы қаласында өлке баспасында жарық көрген. Бірінші тоқталатын шығармам бұл Алтай новелласы. Алтай новелласы. Қазақта ішіне қан қатқан деген сөз бар, ия? Ішіне қан қатқалы қай заман? Бұл іштен тыңғалы қай заман? Тырау-тырау тырналар деп шығарма осылай басталады. Орыс, яғни кер жақ орыстың кері, кер жақтың кері деп те аталады. Орыс Егордың басынан өткен оқиғасын суреттейді. Тәуелсіз Қазақстандағы, Қазақстан жазушыларындағы романдарында, повестерінде, новеллаларында постмодернистік ұғым сарын пайда болды. Яғни осындай постмодернистік сарын Асқар Алтайдың шығармаларында да жиі кездеседі. Сол шығармалардың бірінде, мысалы, Егор өзен жағасында
төбеден ұшып жатқан тырналардың ешқандай даусын естімейтін тас керең қоңқақ мұрын тек қана баданадай көздері қолындағы қармағымен өзеннен ағып жатқан балықты қалай ұстасам деген оймен ғана отырған. Бірақ ішіндегі тырналарды көрген кезде бір алай білей сезім пайда болды. Ол қандай сезім? Оның ішіне қанғатқалы деп неге роман осылай басталды? Новелла осылай басталды. Өйткені осы тырналарды көргенде ол сезім күшейе түсіп, былай суреттеледі. Бозбала күнінде, яғни соғыс басталып, 17 жасар Егордың енді бір күннің ішінде әкесін ауылдағы ерке қандылардың барлығын соғыс алып кеткенде бір күннің ішінде есейіп шыға келген Егор жайлы суреттеледі. Егор енді әкесі кеткеннен кейін қарындасы мен екі інісін асырау үшін ауыл маңындағы немесе Алтай тауының өңіріндегі қоянға қақпан құрып аңдарды аулау керек, яғни отбасыны асырау керектігін өз мойнына алады. Сонымен қатар колхоздың ісіне араласып жүреді. 17 жасар баланың өзінің әкесінен қалған бесатар мылтық, ол бесатар мылтықта да аудан басшылары өзінің жаңағы ауылдағы кейбір адамдардың айтуымен шөптің астын іздеттіріп шешесінен алтартып қойған еді. Ауылда қалған еркек қандылардың ішінде астан құлаған сылтық сағым аға болушы еді. Барлық қыр сырын аңды қалай ұстау керек, қақпанды қалай құру керек осы сағым ағаның үйретуімен Егор аңшылықтың біраз жергеден үйреніп алды. Сондай бір күндердің бір күнде өзен жағасына аң алауға барып, қақпанға қоянды қақпан қойып, қоян алау үшін жоғары қарай өрмелеп кетіп бара жатқан кезде алдынан 5-6 офицер шыға келді. Не істеп жүрсің? Деп селт еткен дауыстан шошынған кішкене ғана көздері үкідей қорыққа тына қалған дірілдеген дауысынан малы деп үстінен бесатар мылтықпен тартып кеп жүргенде тұрғанын білініп қалған Егор мен дегенге қалып кетеді. Я қашқынның сыбайласымын де қалық жауын іздеп жүрміз. Қалық жауынның қашқыны сен жаныңда тығылып жатқан шығар, кәне шығар деп өзі жаңа қалық жауы дегенді қашқын деген сөзді естігенде мектепте оқып өскен апайлары үйреткен сөздер өте жаман болады екен деп Егор қорыққандығы соншалықты. Жоқ жоқ, шынымды айтамын, жаңғыз ғана саулы сиырым үйде, мен қоянға қақпан құрып келдім және аң аулайтын едім дегенге ешқандай оны жаңағы естіртпей сол жерде шылбырмен оны сабап шердеек деген қалаға қарай оны алдарына салып айдап ала жөнеледі. Солай ол Чердейек қаласына барады, жаңағы үлкен бастықтың алдына кіреді. Сол кезде жаңағы кен орнынан қашқан бір жауды ұстауға көмектесу керек екендігін айтады. Яғни сол жерде Алтай тауының баурайындағы жол-жолдың барлығын осы білетін болғаннан кейін ол өзі іздеп табуға көмектеседі. Екі күн күн суыққа қарамастан іздеп, арқас жаңа шаңғымен іздеп тауып, жаңағы алып барған кезде бұған бір құлықты паек береді. Сіздің уақытыңыз аяқ, шығармаңызды қорытындылайық. Сонымен қатар, мен кітапта сонымен қатар екі рам не бар. Бұл үшінші екі тұтқынды осылай ұстайды. Үшінші тұтқынды ұстаған кезде ол бесатар мылтығымен атып жіберетін еді. Ол бесатар мылтықпен атқан кісі бұған аң аулауды үйреткен сағым аға болған. Яғни сағым ағаны сол жағдайды ешкімге айтпаған, сол 50 жылдан бері ішіне жасырып келе жатқан, ішіне қан қатқан деген осыдан қалса керек деп жаңағы тырналарды көргенде сондай сезімде күйде болады. Сонымен қатар бұл кітаптың ішінде Алтайдың алқызыл мұдағайы олар аңшы, қызыл сұлу қыз бойжеткен Бұлабике және Айқоңыр, яғни аюдың қызды алып қашу туралы аңыз бар. Біздің Алтай тауының бөктерінде
сондай аңыз бар, сол аңыз желісінде осы романды балладаны жазып шыққан. Одан кейінгі шығарма «Қызыл бөлтірік» деген элегиясы, яғни повест, яғни мен Асқар Алтай Мырзамен кеше телефон арқылы сөйлескенімде, бұл шығармадағы «Қызыл бөлтірік» өзі екендігін, яғни «Қызыл бөлтірікті» іздеген кішкентай бала өзі екендігін айтты, тілге тиек етті. Бұл повесті жазу барысында ақын өзі аулаған, өзі аңға шыққан кездерін, аңды қалай аулаған, қалай құру керек қақпанды, соның барлығын өз басымнан өткен оқиғаларды жазып шыққанмын деді. Қалың оқырманға айтарым, Алтайдың романдарында, балладаларында, новеллаларында аю аюша ойлайды, қасқыр қасқырша ұлиды, жылқысы жылқыша, түйесі түйеше маңырайды. Яғни бір деммен алға тартып кететін қызықты шығармалар болғандықтан барлығыңызға оқуға кеңес беремін. Рахмет, Фариза апай. Келесі болып бізде Роза Амангелдиевна, техникалық ақаулар байланысты бізде кешігіп қалды. Роза апай, осындасыз ба? Иә, осындамын, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, бастай беріңіз. Сізге регламент уақыты 5 минут. Рахмет. Саламатсыздар ма, құрметті әртістер, бүгінгі қатысушылар және кітапхан жобасының мүшелері. Менің айтайын деген шығармам Асқар Алтайдың осы жалғастырамын осы кісінің авторын көз жендет немесе келер сауысқан деп аталады. Ал енді келер сауысқан деп басталатын шығармада ең алғашқы оқыған кезде таңғалып отырып, бұл қалайша сауысқан, жай ғана алғаны сауысқан келер бола алады деген сұрақ туындады. Осыдан сауысқанның келер болуына тікелей адамның байланысы бар екенін байқалады. Шығарманы оқу барысында Қараш деген кісіден басталады шығарма, сол кісінің оқиғасынан басталады. Әлгі кісі бірнеше жылдар алдын өзі жылқы барым талап жүріп күн көретін кісі болған екен. Және сонымен қатар сол барымта кезінде, мен көрім тұрым ба, Құттығыз апай? Я көрім тұрсыз, айта беріңіз. Содан жаңа барын талап жүріп, ол Қосман деген бір кісімен танысады екен. Ол Қосман деген кісі өзінің жерін, тегін, ұлтын білмейтін, қайдан бір адасып келгені белгісіз бір кісі болады. Және осы екеуі бірге отырып, қаншама барын талап жасайды, және де жат жұрттық Қосманның әрекетін бір күні Қараш кісі байқайды. Яғни ол үйіне Қарашты ертіп барған кезде, оның келіншегі үйінен шығып, сәлем беріп шығады. Міне сол кезде келіншегінің үйіндегі алақаны сауысқанды көріп, Қараш таңғалады. Қалайша бұл сауысқан жай ғана біздің күнделікті өмірдегі сауысқанымыз адамды иығына үндемей ғана қонып отыр деген. Байқап қараса, сауысқанның аяғында бір шыжыммен байланған бау болады, және аузында томағасы болады екен. Міне осыдан екеуі жаңа қарап отырады да, әлгі келіншек бір дауыс білдірген кезде әлгі сауысқанымыз ұшып барып жаңа Қосманның қолына қонады. Содан келіншегі бір үйіне кіріп кетіп, үлкен бір басты, яғни жануардың басын алып шығады да, көзі ойылған, әрине сол алып шығып екі дөңнің арасына қойып қояды. Содан әлгі сауысқанды томағасын сыпырып, шыжымынан босатып, баудан босатып, Қосман жібереді. Сауысқан баратты жағы келіншектің екі көзіне жануардың басындағы басқа, екі көзін ойылған басқа қалған тамақтарды ас салып қойған болады. Сол асты сауысқан барып шұқи бастайды. Міне осындай көрініске Қараш таң қалып, сол бір өнерді, яғни жан түршігерлік өнерді өзіне бір іштей бір қабылдап алады. Міне осыдан сауысқанды қалай келер қылды дейсіздер ғой. Міне күнделікті екеуі барын талап жүріп, ақырында қолға түседі. Қосман өз жер айдалып кетеді Сібірге, ал Қараш та 7 жыл түрмеден шығып келіп, яғни отбасын құрады. Жалғыз неше жылдар бойы ол перзент, тіптен перзент көрмей жүріп, бірнеше жылдан кейін бір ұл туады. Бірақ ұлы үлкейіп, үлкейген шағын келіншегі кемпірі, яғни көрмей өтеді, дүниеден озып кетеді. Ал жаңа жалғыз ұлмен Қараш шал қалып қояды.
баласы оқу оқып қалаға кетеді, ал қараш кісі жалғыз өзі нені күнделікті оның күйбең тіршілігі сол баяғы сауысқанмен жасалатын өнер болып қалады. Содан ол күнделікті аңаулайды, екеуі қосылып қаншама жәудір көздерді мөлдіреген қарашықтарды күнделікті ас қылып жеп жүріп, жаңа сауысқанды әбден көз жендетіне айналдыра деген. Міне қараңыздар, қандай бір осы шығарманы оқи отырып, адам баласының жасамайтын нәрсесі жоқ екенге деп таңғаласыз. Бірақ қарап отырсаңыздар, қартайған шағында осы қараш шалдың әрекетіне бір таңғалатындай дәрежеге жеттім өз басым. Және соңында бір күні жаңағы қалаға кеткен ұлы хабарласады. Әке дейді, менің на екі перзентімді дейді, ұлы үйленген болады, сол екі перзентімді сіз қарай тұрыңызшы деп әкесіне әкеп тастайды. Ал енді келіншегім болса, үшінші перзентті дүниеге әкелгелі жатыр дейді. Содан баласы қатты жылап тағы да қоңырау шалады, әй, не болды саған, неге сонша жылайсың деп әкесі айтсам, айтады, менің жалғыз жағы туған перзентімнің екі көзі жоқ әке деп қатты налиды бала. Содан көзсіз қартайған шағында жалғыз ұлынан туған көзсіз ұрпақпен қалады соңында, шарман соңында. Қараштың жаңағы осын шалықты сондай сөзді айтқан кезде қараш неше жылдық жасаған өзінің жасаған әрекеті көз алдынан бір сәт өте бастайды. Және де өзінің жаңағы қайтыс болған кемпірінің дәл осындай қиыншылықты, осындай Роза апай, сізге берілген уақыт аяқталды, шығармаңыз қорытындыласаңыз. Даусыңыз естілмей қалды бізде. Роза апай, даусыңыз естілмей жатыр. Енді ше. Естілді. Бұның бәрі бір құдайдың қысасы деп, осындай бір өмірге әбден көндігетін жағдайға түсетін жағдай бар. Және өзінің жасаған қамау көз әрекетін дәл өзіне қайтарған Тәңірінің шеберлігін қарасаңыздар. Шарманы оқып отырып, ал? Шарманызды қорытындылап өтсеңіз. Көздің жендетіне айналған келер сауысқан туралы шарма. Осы шарманы оқи отырып, шарманың түйіні біреуге істеген қастандығың тіпті аңға да жасаған қатыгездің өзінің алдына шығады деген қорытындыға келіп отырмыз. Шығарманы оқыңыздар, ешқашанда ешкімге жамандық жасамауға шақырам. Рахмет. Шығарманың басты кейіпкері ақиқатында қараш қандай адам болды? Рахмет тыңдағандарыңызға. Апай, мен сұрағым естілді ма сізге? Жоқ, жоқ, қайталап жіберіңіз. Шығарманың бас кейіпкері қараш ақиқатында қандай адам болды? Қараш және Қосман деп екінші адам бар, және даусыңыз естілмей жатыр. Қараш туралы сұрап тұрмын, шығармадағы басты кейіпкер. Иә. Ол негізінде қандай адам болды? Ол негізінде басында жалғыздықтан ғана күн кешкен, өмірден әбден қайғырып, өмірден баз кешкен адам ғой негізі. Және ол басында, шығарманың басында барымташылықпен, қарақшылықпен айналысқан кісі болады. Түсінікті. Шығармада ақиқатында негізінде қараш ол ауру адам, сауысқанға кінә артқандай рухани кембағалдығын, рухани көр соқырлығын мойындамаудың өзі аурудың ісі немене дейміз, иә? Рахмет, Роза апай. Келесі болып бізде шығатын Дәулет Батырбайұлы. Тұранға жер жүзінде жер жеткен бе, түрікте адамзатта ел жеткен бе. Ке ақыл отты қайрат жүйрік, ақыл Тұранның елеріне ел жеткен бе. Бізде тарихи роман қорғайтын Нұртазаев Дәулет Батырбайұлы. Дәулет ағай, осындасыз ба? Я осындасыз. Саламатсыздар, дауысым естіліп жатыр ма? Шамалы қаттырақ шығарсаңыз. Саламатсыздар, қайырлы күн әріптестер. Дауысыңыз жай естіліп тұр. Саламатсыздар, естіліп жатыр ма дауысым? Бізге жетпейді. Жоқ, кіргенде мен дауысым естілмей жатыр. Мен үйімді жаппайын. Роза апай, дауысыңызды өшірсеңіз. Өшіремін, иә. Дауысым естіліп жатыр ма мен? Естілді, бірақ жай естіліп тұр бізде. Мен компьютердің техникалық ақауға байланысты осылай болып тұр ау деймін ма? Жақсы. Айта берейін ме? Иә, бастай беріңіз. Мынау
менің айтайын деп атқан, қорғайын деп атқан кітабым «Жестокий век» деген роман, орыстың жазушысы, атақты жазушысы Исай Калашниковтың романы. Бұл енді Союздың кезінде жазылған, Союз прозасындағы өз орны бар шығарма болып есептеледі. Бұл Исай Калашниковтың «Жестокий век» романы, тарихи роман болады. Бұл жерде ең басты кейіпкер Тимуджин дейді, мынау атақты Шыңғыс хан туралы жазылады. Шыңғыс ханның туралы жазылған бірнеше кітаптың авторларын оқыған, осының ішінде ең бір оңтайлы шыққан кітап осы кітап болып көкейіме қонды менің. Бұл кітап «Жестокий век» роман негізі екі томнан, екі бөлімнен тұрады. Біріншісі «Гонимые», екіншісі «Гонители» болып, қашқындар, қуғындар болып екіге бөлінеді. Біріншісінде Шыңғыс ханның әкесі Есугей Бахадурден бастап Шыңғыс ханның өмірге келгені, оның жетім қалғаны, сосын жаңағыдай сатқындық көргені, одан ер жетіп хан болғандығы баяндалады бірінші томында. Екінші томында бүкіл әлемді жаулап алу барысындағы іс-әрекеттері және де үлкен империяны құрғандығы жөнінде баяндалады. Бұл енді Шыңғыс ханды бұл кітаптың басқа кітаптардан және де басқа шығармалардан үш ерекшелігі бар деп қорытындыға келдім. Біріншісі, ол жердегі кейіпкерлердің барлығы тарихта болған шынайы адамдар. Екіншісі, бұл екінші ерекшелігі, бұл мына кітапта сол кездегі 12-ші ғасырдың аяғы мен 13-ші ғасырдың басында өмір сүрген көшпенділердің өмір салтын, экономикалық жағдайын және саяси ахуалын өте нақты баяндаған. Үшінші, бұл жерде Шыңғыс ханның кезінде болған оқиғалар, тарихи оқиғаларына Қытайды жаулап алуы, мынау Дешті Қыпшақ даласын жаулап алуы және сол кездегі Анон өзені мен Керулен өзенінің арасындағы өмір сүрген тайпалардың басын біріктіруі, бұның бәрі нақты тарихта, тарих ғылымында, тарих ғалымдарымен дәлелденген фактілер де бұл. Осы үш жағдайды айтып өткім келеді бұл кітаптағы. Және де бұл кітапта енді бұл Шыңғыс ханның бұл кітапты баяндалып жатқан кезде бұл жерде Найман, Жалайыр, Қоңырат осы қазақ хандығы құрылғаннан кейін қазақ хандығының құрамына кірген осы үш тайпаның, үш рулы елдің тарихы баяндалады бұл жерде. Және содан шыққан адамдардың өмірбаяны келтіріледі. Сосын бұл оқиғаның кітаптағы жаңағы бір тағы бір тоқтала кететін оқиға, бұл мына Отырар ойраны, кәдімгі қазақ қаласында Отырар қаласының жаулап алуы, оны жаңағы Шыңғыс ханның үлкен баласымен кіші орта екінші баласы Жошы менен Шағатайдың Алтай бойы ала алмай жатуы. Сосын бұл жерде Шыңғыс ханның 3-4 Жошы ұлысына біз Дешті Қыпшақ таласы, оның ішінде қазақ таласы берілген және сол қазақ халқының қазақ таласының ханы болып есептеледі. Біздің мемлекетімізді құрған Керей мен Жәнібектің тарихтың, біздің халқымыздың тарихы ел болып қалыптасуына үлес қосқан хандардың барлығы осы Жошыдан Таңгүрік ханы, Шоқан Шыңғысұлы Уәлихан болса, Шыңғыс ханның тікелей ұрпағы болып саналады. Тағы бұған бұл кітапта мынау Шыңғыс ханның анасы және әйелі осы мынау қазақ руынан, қазақ халқының құрамына кіретін Қоңырат руынан шыққан, сонда айтқым келіп тұр. Сосын бұл кітап тағы бір ерекшелігі көпшілікке арналған, қалың оқырманға, және де бұл жерде тарих пәнінен сабақ беретін немесе тарихпен айналысатын адамдарға көп мағлұмат алуға болады. Бұл жерде енді мынау кітаптан емес басқа тағы деректер келтіргім келеді. Қазір мынау дүниежүзі бойынша мына Шыңғыс ханның тікелей ұрпағы генетикалық ғалымдардың есебі бойынша 20 миллионға жетеді деген бүгінгі таңда санақ есеп дәлелденген екен. Мен болдым, айтатынды айтып. Сұрақтарыңыз болса. Түсінікті, рахмет. Шыңғыс ханның, жаңа сіз атап өттіңіз, қай біздің жеріміз қай ұлына тиесілі болған, соның ішінде Жетісудың солтүстік шығыс бөлігі, батыс Моңғолия, Ертістің жоғары ағысы, Тарбағатай аумақтары қай ұлының тиесілі болды? Қалай түсінбедім? Жетісудың солтүстік шығыс бөлігі, батыс Моңғолия, Ертістің жоғары ағысы, Тарбағатай аумақтары қай ұлына тиесілі болды? Үгедейге. Кіші баласы Үгедейге тиесілі. Рахмет. Келесі біздің қатысушымыз. Дұрыс жауап бере алдым ба? Иә.
Келесі біздің қатысушымыз Айгерім Оңалтайқызы. Айгерім апай, осында сіз ба? Иә, осындамын. Дауысым естіліп тұр ма? Тұр, бастай беріңіз. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Мен Шардара ауданы, Алатау Батыр ауылы, Сырбек Каттабеков атындағы жалпы орта мектебінің кітапханашысымын. Тұрысбек Айгерім. Камера қосылып тұрған жоқ ау деймін. Камераңыз қосып жіберіңіз. Бастай беріңіз. Менің сіздерге ұсынғалы отырған кітабым қазақ халқының жазушысы, қазақ халық әдебиетіне проза жанрындағы балладаны алып келген, қазақтың жазушыларының арасынан алғаш рет еңбек ері атағын алған Әбіш Кекілбаевтың «Шыңырау повесі» хикаяты. Яғни бұл «Шыңырау повесінде» құдықшылық кәсібі туралы айтылады. «Шыңырау повесінің» негізгі басты кейіпкері Еңсеп, бұл көпшілік қауымға, яғни өзінің тұрғылықты жеріндегі адамдарға құдық қазып беріп, мейіріммен сусындатып, көпшіліктің ризашылығын алғысын алып жүрген жан. Бұл жерде енді шығарманың мазмұны, бұл жерде Байсалбай Еңсепке құдық қазып беруге өтініш жасайды. Еңсеп бұл өтінішін қабыл алып, құдық қазуға кіріседі. Құдық қазуға кіріскен кезде Байсалбайдың 14 түйесін таңдап алады түйелерінің ішінен. Осылайша ол шыңырау қазуды бастайды. Ең басты бұл жердегі шыңырау повесінің шарықтау шегі, осы шыңырауды қазып жатқан кезде Еңсеп әртүрлі ойларға, бірде қуаныш ойларын, қуанышты жағдайларын, бірде қайғылы кезеңдерін, бірде бойын үрей билеп, қорқыныш жайлап кетеді. Осындай ойлармен арпалысады. Мен осы шығарманы оқи отырып, осы Еңсептің шыңыраудың түбінде отырып, ойлаған ойларын өзім Еңсептің өзінің ойының ішіндегі шыңырауы деп осылай бөліп сіздерге атап айтып бермекшімін. Яғни, бірінші шыңырауы ол әкесі қайтқаннан кейін жалғыз інісі Дәріжанның ақтауды тесіп су шығарамын деген ойымен үстіртті тастап, өзі жаңағы басқа жаққа көшіп кетіп, сол жақта құдық қазып жүріп, қаза тапқандығын Еңсеп қатты ойына алып, қатты күрсінеді. Одан кейінгі қараш тіккені күрке, асқаны бақыраш, иті үрегеш, қызы күлегеш, ақ боз үйге кіре алмас, шалқаймай етік кие алмас деп жұрттың осы қараш әулетін жаңағы кемсітіп, қылжақтайтыны Еңсептің қатты жанына батады. Еңсеп қараш әулетінен шыққан. Еңсептің бұндай жаңағы құдықшылықтарынан бөлек образы түрде айтқанда ең бірінші оның шыңырауы, оның құдықшы қараш әулетінен шыққандығы. Мал мен дәулет бітпеген, кедей әулет құдық қазумен ғана күн көріп келген. Атадан балаға мұра болып қалған осы кәсіп жалғыз жан бағар кәсіп болған. Ал екінші Еңсептің шыңырауы ол құдықшы болуды қаламағандығы. Ол өзінің жаңағы ерекше жаңа шырқау дауысы болған. Бұның шырқауы биік болмағаны мен дауысының майда қоңыр сазы болған. Әнді нақышына келтіріп, тыңдаушының құлағын кесіп аларда етіп, назбен салатын осы өнерін қуып, жаңа дамытып, ізіне түсіп кете алмауы бұл Еңсептің екінші шыңырауы. Еңсеп шыңырауды қазып жатқан кезінде бұны да ойлайды. Одан кейінгі Еңсептің үшінші шыңырауы деп мен мына бір жағдайды алып отырмын. Әуелде ол құдық қазылып біткеннен кейін жұрттың барлығы жаңа құрмет қошеметпен қатты қуанады деп ойлайды, бірақ бірте-бірте ол ойынан қате екенін түсінеді. Әр шыңырау біткен сайын, алдына мал түскен сайын жұрттар сол малды жаңағы сол малдың жаңағы айта бастайды, алдына түскен малын сөз қыла бастайды. Сондықтан да Еңсеп алдына келген адамның барлығының жаңағы құдық қазып беруге деген өтінішін қабылдай бермейтін болады. Осы жерде ауылдың адамдары да Еңсептің бұл қылығына таңырқап басқа құдықшылы іздей бастайды. Осы тұста ауылға, яғни үстіртке Хорезм жақтан бір Қалпақ деген жігіт көшіп келеді. Өзі өнерлі, атқа қонып,
жаңағы қолы өнерлі жігіт болады, бұның құдықшылық кәсібі де болады, құдық қазу өнері де болады. Басқа жұрттар осы қалпаққа құдық қаздырып, жаңағы қолқа сала бастайды. Сонымен еңсептің құлағына қалпақ осы үстірттегі ең терен құдықты қазатын сияқты, осы қазып жатқан шыңырауы 100 шақырым болыпты, 130 шақырым болыпты, 140 шақырым болыпты деп, және оның бабасы әуле болған екен, оның қолына темір қазық тастап кеткен екен, сол қазық арқылы жаңағы су шығатын, мол шығатын жаңағы жерді табады екен деген сыбыс әңгімелер еңсептің жаңағы еңсесін түсіре бастайды. Еңсеп бұған көз жеткізбек болып, шынымен де бұл терең шыңырау қазбақшы мекен деп. Шарманды қортындылайтын болсам, еңсеп ең терең шыңырау қазуға өзі ниеттенеді осы Байсал байдың бұйрығы арқылы. Ең соңында осы шыңыраудың түбіне жеткен кезінде еңсеп әбден шаршаған, жаңағы маңдайынан терлері ағып, көзін сүртуге шамасы келмей, ақырында осы теп-тегіс бір жерді жаңағы өзінің қолындағы сүйме, яғни темір сүймемен қаза береді, дауысын естиді, жерге жатып жаңағы шыңыраудың түбінен дауысын естіген кезінде судың сылдыры естіле бастайды. Еңсеп дел сал болып қайта-қайта қаза береді, жаңағы сүймемен жерді ұра береді. Сол кезде су жарқ етіп жанынан су аға бастайды, қолындағы сүйме де жерге құлайды. Сол кезде еңсеп те көзін ашқан, жаңағы кірпіктері өте ауыр, көзін ашқан сәтте, әрең ауыр кірпіктерін көтерген сәтте су ағызып алып кетеді еңсепті осы құдықтың түбіне қарай. Еңсеп осы жерде енді айқайлап жаңағы бір рет дауысы шығады, бір алайда оның естіген ешқандай жан болмайды. Жоғардағы жігіттер айқайлап еңсеп деп жаңағы кішкене ауырып қалған едім. Еңсеп деп айқайлап қалып кетеді. Осылайша менің бұл жерде айтайын дегенім, осы құдық қазылғаннан кейін 1-2 жылдай адамдар бұл құдықтың жанына жақындамайды. Бұл құдықтың жанына жақындамайды, бірақ 1-2 жылдан кейін жаңа ақсақалдар жаңағы Құран оқып, Құран бағыштап осы судың жаңа құдықтың суын ішуге рұқсат береді. Бұл құдықтың суы. Сізге сұрақ қояйын. Аяқтап жарайды. Шығармада қандай тастардың түрлері аталды? Шығармада шеген тас, тақтай тас, жаңағы қышыр құм деген тастардың аты аталған. Түсінікті, рахмет. Келесі біздің қатысушымыз Гауһар Сұлтанбековна. Гауһар апай, осындасыз ба? Дауысыңызды қосыңыз. Естіліп тұр ма? Тұр, бастай бер. Саламатсыздар ма, құрметті көрермен, құрметті ұйымдастырушы. Мен Түркістан қаласы номер 3-ші Әмір Темір атындағы жалпы орта мектептің қазақ тілі және әдебиет пән мұғалімі Қондыбаева Гауһар боламын. Бүгін сіздермен талдайтын шығармамыз Бексұлтан Нұржекеевтің «Бір өкініш, бір үміт» деп аталады. Бұл шығарманың бастауы ең алдымен жазушы оқырманға ой түрткімен бастайды. Мен дейді, ең әуелі өз әйелім бола тұра, өзге әйелді сүйе білу, және соны сағыну, соны аңсай білу, және бала кезден бастап ойнап күліп жүрген досымен дос болу, және омен қырғи қабақ болат бұрып, оны омен ары қарай жақсы қарым-қатынаста болу, бұл әрекетінді сіздер адамгершілік деп ойлайсыздар ма, немесе екіжүзділік деп ойлайсыздар ма, деп оқырманға ой түрткі жасай отырып өзінің шығармасын бастайды. Шығарма бірінші бөлімі, біздің басты кейіпкеріміз Шеген, бұл кәдімгі ақын, жазушы, Қазақстанның жазушылар одағының мүшесі болған. Оқиға 70-80 жылдарда оқиғаны баяндайды. Сол Шегеннің бірінші бөлімде Бөбіш деген қызбен жолығуы, сонымен махаббат құруы, Бөбіш пен Шегеннің арасында бала махаббат баяндалады. Одан кейін Шегеннің одан кейінгі әйелі Шәзиямен кездесуі, оны ұнатуы, онымен отбасын құруы, бала шағалы болуы баяндалады. Одан кейін бұл неде шығармада студенттік өмір және студенттік өмірмен қатар ауыл өмірі және біздің авторымыздың балалық шағы суреттеледі.
Автор бұл шығарманы жазбас бұрын ең алдымен ойланып, мен осы шығарманы балалық шағымнан бастап жазайын деп шештім дейді. Шығармада балалық шағы автордың соғыс жылдарынан кейінгі қазақ еліне төнген қасірет, тауқымет, жетімнің қайғысы, жесірдің қайғысы суреттеледі. Біздің кейіпкеріміз Шеген соғыс жылдарынан кейін әкесі соғыстан оралмай жетім қалады. Сөйтет таны бұл әке кемпір шалдың қолында өседі, шешесі және кемпір шал бәрі. Бірақ бұл Шегенің әкесі атасы мен әжесінің жалғыз баласынан қалған жалғыз тұяқ болады. Сөйтіп бұл баланы өте ерке қылып өсіреді. Осылай жүргенде оның шеше анасы басқа бір жігітке тұрмысқа шығып кетеді. Сөйтіп Шегенің ата әжесі бұл баланы алып қалады. Сен біздің жалғыздан қалған тұяқсың, біздің ұрпағымызды жалғастырушысың дейді. Осы күннен бастап Шегенде анасына деген өкпе реніш, анасына деген жаңағы кек пайда болады. Ол осылай мен анамды еш уақытта кешіре алмайтын шығармын деп ойлайды. Сөйтіп анасын мүлдем көрмеуге, оны мүлдем ойламауға тырысады. Осылай ол өзінің жаңағы бала кездегі махаббаты айттым бүгішпен кездеседі, омен балалық махаббат құрады. Осылай ол студент атанады. Сөйтіп ол студент болып университетті бітіреді, сөйтіп балалық шағалы болады. Мектеп бітіргеннен кейін бұл баланың әке шешесі қайтыс болады да, бұл өзінің әпкесінің қолында өседі. Әпкесі бірақ бұл Шегеннің анасын өте қатты жек көретін адам болған. Шегеннің анасын жаңа басқа жігітке тұрмысқа шығып кеткеніне өте қатты ренжіп, менің ағамның шаңырағын тастап кетті деп, оның баласы інісіне анасын қадым көзінше әрдайым жамандап отыратын болған. Сенің анаң нашар, сенің анаң өте оңбаған адам деп, сонымен қатар жаңа Шегеннің несінде сана сезімде анасына деген өкпе реніш одан сайын ұлғая түседі. Мен анамды еш уақытта кешіре алмайтын шығармын деп ойлайтын шығарманың негізі идеясы. Және Шеген өзінің әпкесімен де қатты ренжіп қалады. Сөйтіп ол әпкесіне де қатты өкпе реніш пайда болады. Өстіп жүргенде Шеген үйленеді, балалы шағалы болады. Сөйтіп содан кейін ол өстіп жүргенде оның анасы да қартаяды, кемпір болады. Сөйтіп ол кешірмеймін деп жүрген анасын кешіреді. Сөйтіп анасының өмірінің соңғы күндерін өзінің Алматыға алып келіп, анасын бағып, анасын соңғы сапарға шығарып салады. Міне, сол соңғы сапарға шығарып салар кезінде соңғы жаназасында Шегенді қайғырып тұрады ғой, анасын айырып қалғаннан кейін. Сол адамның жаңа анасынан айырып қалды, жаны күйзеліп тұрғанда жаңағы өмір бақи соның анасын жек көріп, соны жамандап, соған кек сақтап келген әпкесі жаңағы үйге Шегеннің анасына жоқтау айтып келеді. Аттан түседі таны, көшенің басынан түсіп кәдімгідей жоқтау айтып келе жатады. Сол кезде біздің кейіпкеріміз Шеген таң қалады. Ойпырмай, мына әпкем өмір бойы шешемді кешірмеген, өмір бойы шешем туралы жақсы сөз айтпаған адам қалайша менің анама жоқтау айтып келе жатыр. Бұл мен қазір бұл кісімен көрісуім керек па, жоқ әлде көріспеуім керек па? Бұл кісіні кешіруім керек па, жоқ әлде кешірмеуім керек па деп ойлайды. Сөйтіп иә. Сізге берілген уақыт аяқталды, шығарма. Міне, келе жатырмын. Осылай сөйтіп тұрады да, Шеген өзінің әпкесін кешіреді. Сөйтіп мен бұл әпкемді кешірдім де дейді. Сөйтіп әпкесін кешіріп, жаңа әпкесімен көрсетіп, сөйтіп тағаны осы одан кейін біздің авторымыз өзінің шығармасына жазады. Міне дейді, адамның бойына түскен тауқымет, қасірет, қайғы адамды біріктіреді екен. Мен өмір бақи кешірмеймін деген анамды да, кешірмеймін деген әпкемді де кешірдім. Енді мен әпкемнен үлкен үміт күтем дейді. Әпкеміздің арамыз бұдан әр жақсы болады, әпкем бұдан әр жақсы адам болады деген үлкен үмітім бар деп шығарманы аяқтайды. Сөйтеді таң шығарманың аяғында ол кісі былай жазады. Жаңа айттым ғой, мен бір өз әйелім бола тұра өзге әйелді ұнаттым және өз достарымен ойнап жүріп, жақсы көріп жүрген адамдарымды жек көріп отырып, олармен жақсы қарым-қатынаста болдым.
осыны қалай ойлайсыздар? Мен осының ара жігін сіздерге ажатып бердім деп ойлаймын. Арғы жақ көрермен сіздердің ойларыңызда дейді. Бірақ өзі жаңағы айттым, жаңа шығарманың соңында кейіпкер өзінің үмітін айтып кетеді. Мен әпкеммен ара қатынасыңыз бұдан әрі жақсы болады, әпкем өзгереді деп ойлаймын дейді. Бұның шығарманың негізгі идеясы, біздің авторымыз өткен өміріндегі өкініші, бүбішпен қосыла алмауы, балалық махаббатымен және болашақта өмірінен күтетін үмітін айтады. Өмірде көрген тыныштығымен. Бізде бүгінгі қатысушыларымыз негізінде біраз регламент уақытын сақтамай жатыр. Қорытындыны қысқа да нұсқа. Бізде 5 минут регламент, 1 минутымыз қорытындылауға кетеді. Кішкене біздің ережемізге бағынсаңыздар, одан кейін Гауһар апай сізге бір ғана сұрақ қоямыз. Шығармадағы бас кейіпкер шегенің мінезіне сипаттама берілсеңіз, ол қандай адам деп ойлайсыз? Шығармадағы шеген айтып отырмын ғой, бұл жазушы ғой, ақын ғой. Ақын жазушы әрдайым ол ойда жүр, жазушы болғаннан кейін өзінің өміріндегі барлық болып жатқан оқиғаларын, ол жаң студент болған кезде де, кейін ол мұғалім болады ғой, сол мұғалім болып жатқан кезде де кішкентай-кішкентай новеллалар жазып жатады. Бұл өзінің әңгімелер жазып жатады. Сондықтан мен бұл кісіге беретін мінездемем, бұл кісі жазушы, әрдайым ойда жүр, өзінің өмірінде болған оқиғаның бәрін ой таразысына салып жүретін кісі. Түсінікті, рахмет. Құрметті біздің жоба қатысушылары, құрметті көрермендер, оқырмандар, бүгінгі біздің кітаптан кітап оқу сайысының 13-ші шығарылымында қатысушыларымыз өздерінің кітаптарын қорғап бітті. Тағы да бір қайталап өтейік, Роза Мангелдиевна Асқар Алтайдың «Келер соғысқан» шығармасын талдады. Екінші болып бір Фариза Рахатовна «Алтай новелласы», үшінші Дәулет Батырбайұлы «Жестокий век», төртінші болып Айгерім Оңалтайқызы Әбіш Кекілбаевтың «Шыңырау» шығармасын, одан кейін соңғы болып Гауһар Сұлтанбековна «Бір өкініш, бір үміт» шығармасымен бүгінгі біздің шығарылымның барлығының өздерінің ұсынған кітаптарын қорғап талдап бітті. Ендігі кезек, құрметті оқырмандар, кітап сүйер қауым, кезек сіздерде. Бізде қатысушыларымызға дауыс беру сауалнама арқылы жүргізіледі. Қазір мінекей алдарыңызда сауалнама шығып тұр. Сауалнама арқылы дауыс бересіздер. Қай қатысушы сізге ұнады? Кімнің талдауы барлығы талапқа сай болды? Кімнің шығармасын оқимын деп өзіңізге түртіп қойдыңыз? Мінекей мен де өз дауысымды бердім. Енді құрметті қатысушылар, барлықтарыңызды микрофондарыңыз қоссаңыздар. Сіздерге ортақ бір сұрақ қойсақ, мен сіздер қазіргі таңда мектепте мұғалімсіздер, үйде біріңіз ана, біріңіз әкесіздер, иә. Балдарыңыздың ұл қыз өсіріп отырсыздар деп ойлаймын. Балдарыңыз өте талантты, қарым қабілеті мықты, қолынан көп іс келеді. Сөйте тұра ештеңе істегісі келмейді. Ол өзі не қалайтынын да білмейді. Мұндай баланы не істеуге болады? Бұл қазіргі ата-ананың көп қоятын сұрағы. Осы тұрғыда ата-ана ретінде біраз талдау жасасаңыздар, ойларыңызды бітірсеңіздер, осындай балдарыңызбен қалай жұмыс жасайсыздар? Гауһар апай, бізде Фариза апай, Дәулет ағай. Мен айтсам болады ма? Саламат апай. Айгерім Оңалтайқызы. Айта беріңіз. Мен қазіргі таңда екі баланың анасымын. Өзім жұмысқа кіргеніне осы 2 ай болды. Менің тұңғыш балам, мысалыға балалар, ата-ана не істеді, соны көреді менің ойымша. Мысалы, менің баламның өте талантты. Мысалы, енді сөйлеп келе жатыр анық. Мысалыға сабаққа да жаңағы зейіні алып тақпақ жаттап өлең айтып келе жатыр. Егер де менің баламның осы зейіндері тоқтап, жалқаулық басатын болса, мен баламды өзімді тәрбиелеу арқылы тәрбиелейтін едім. Мен мысалы көп телефон шұқымайтын едім оның алдында. Телевизор көріп отыруға мысалы тырыспаймын, сағаттап бойы мысалға. Тек мен балама, баламен бірге қарым-қатынас жасап, онымен бірге ойындар ойнап, түрлі жаңағы суреттер салып, әртүрлі жаңа қазіргі таңда шыққан әртүрлі жаңа құрастырғыш ойындар бар, немесе
жаңағы сандар арқылы, әріптер арқылы, мысалы, жем-жидектер арқылы, жануарлар арқылы түрлі ойындармен мен оны қызықтырып, еңбекке баулуға тырысатын едім. Және мен не істесем де, мысалға, келе ғой, балам көмектесе ғой, мынаны алып бере ғой деп, оны жаңағы қимыл қозғалысын арттыруға еңбекке шақырар едім, ынталандырар едім, қызықтырар едім. Бірақ мен ол үшін де өзім жаңағындай сондай ынталы, қызығушылығы мол ана болуым керек деп ойлаймын. Рахмет. Фариза апай, Дәулет ағай. Сен бола ма? Айта беріңіз. Айта беріңіз. Аха. Негізі, ең бірінші баланың тәрбиесіне жауапкершілікті көбірек. Саламатсыздар ма? Ана мойнына алса екен деп ойлаймын. Өйткені өзімнің 5 бала шағам бар, Құдайға шүкір. Осы 5 балдан әрқайсысының неге қызығатынын мен өзім іште күнделікті негізі үйде ана психолог болу керек деп ойлаймын. Ол мұғалім болсын, болмасын, басқа да жұмыста істейтін адам болса да, ана үйінде ең бірінші баланың неге қызығатынын, нені жақсы көретінін білу арқылы күнделікті оны жайлап бақылап жүру керек. Сонда ғана оның неге қызығатынын біліп, соған қарай адам жұмыс жасайды. Баланы соған қарай дәріптейді. Күнделікті баланың не жақсы көреді бала? Неге қызығады, тіпті ештеңеге қызықпайтын бала болу мүмкін емес. Үйдегі, ортадағы, отбасындағы бір әдемі аураны, әдемі бір атмосфераны ана күнделікті үйде істеп отырса, онда нағыз керемет сол отбасынан шыққан бала бір деңгей болсын қызығып, керемет азамат тұлға болып өсетінде мен әбден сенемін. Көбісі анаға байланысты деп ойлаймын. Рахмет. Әке ретінде біздің Дәулет ағайымыздың дейді дос тұрғыда. Мұғалім емесім, мұғалімдер тыңдап отырмын, енді бұл педагогтар сияқты мен сөйлей алмаймын, педагогтар сияқты айта алмаймын. Осы кісілердің айтқанын тыңдап, соларды үлгі алатын шығармыз деймін енді. Қыптығыз апай, мен сөйлесем бола ма? Әрине, айта беріңіз. Мұғалімдер сөйлей берсін. Фариза апай, айта беріңіз. Қазақта тамаша сөз бар ғой, ағаш түзу, ағаштың көлеңкесі де түзу болады дейді ғой. Әр атана өзін әмбебап болу керек деп ойлаймын. Өзінің, мысалы, өзімде 4 баланың анасымын. Баланың неге қызығушылығы бар, нені жақсы көреді, уақытты тиімді пайдалану, қай уақытта нені жасау керек, нені оқу керек, неге қарау керек, нені көру керек, соның барлығын ретімен ұйымдастырып қоятын болса, бала жалығады деп ойламаймын. Өйткені мынау жаһандану жан алқымынан алып отырған заман ғой қазір, иә. Алмақ ағажайып, уақыт тез өзгеріп жатыр. Кейбір балалар үлкен кісілерден де артық көп нәрсені біледі. Қызықпайтын бала болмайды, қызықтыру керек, барлық нәрсені көрсетіп, айтып, білдірту керек деп ойлаймын. Рахмет. Мен айтып көрейін. Саламатсыз ба? Иә, жалпы баламен де оқушымен де қарым-қатынас қой. Бұл заманда қарым-қатынас керек. Баламен де өзімнің баламен де оқушымен де көп сөйлесу керек, көп қарым-қатынас жасау керек. Және жаңа әріптестеріміз айтып жатыр ғой, байқап жүру керек. Күнделікті өмірде баланың өзінің зейіні байқалады. Міне содан адам жаңа балаға не қажет екенін ата-ана ретінде де, мұғалім ретінде де байқаймыз. Сөйтіп соған қарай нәтиже шығаруға талпынамыз. Жалпы баламен көп қарым-қатынас жасау керек, және мен ойымша әңгімелесе білу керек. Баланы көп әңгімеге тартқан кезде балаға бала өзіне не қажет екенін және неге қызығатынын айтып береді. Сол арқылы үлкен жетістікке жетуге болады деп ойлаймын. Әңгімелесу және қарым-қатынас жасау ғой баламен. Бахар апай, біздің кітапхананың кітап оқу сайысының қатысушыларына біздің дәстүрлі сұрағымыз бар. Сіздер айына немесе аптасына неше рет кітап оқисыздар? Кемінде айына жиі кітап сатып аласыздар ма? Мен жа айтсам бола ма? Айта беріңіз. Жалпы мен бұл... Сөйлей берсем бола ма? Сөйлей беріңіз. Жалпы бұдан 10 жыл бұрын мен өзіміздің қаладағы кітапханадан кітап сатып алып оқитын тұғым. Жаңа сіздер айтып кеткен Алтай деген жазушымыз бар ғой. Сол кісінің кітаптарын сатып алып оқығанбыз. Одан кейін қазіргі таңда соңғы 4-5 жылдың ішінде өзіміздің мектепте кітапханадан да көп кітаптар келіп жатыр. Жас ақындардың да шығармасы келіп жатыр. Құдайға шүкір, мектебімізде кітапханамыз кітапқа толы. Сол кітаптардан алып оқып жүрмін.
Рахмет. Дәулет ағай, біз сұрағымыз есте алдыңыз ба? Жоқ, сұрағыңыз қайталап жіберші өтінішсізден. Сіздер айына немесе аптасына қанша рет кітап оқисыздар? Және жиі кітап сатып аласыздар ма? Мен күніге оқимын кітапты. Аптасына бір кітап оқимын. Өте тамаша. Айлық алған сайын бір кітап сатып алуға тырысамын, мүмкін болса. Қазақстанда қандай баспа? Ау? Қазіргі таңда кітаптары өте сондай бестселлер кітап бестселлер болып жатқан қандай баспа үйлерін білесіз? Қандай кітаптарды ұсынар едіңіз ата-ана ретінде? Мен енді баспа иелерін баспаларды білмеймін, мен мынау атамұра мен кітаптың баспасын болмаса мен негізінде авторларды ұсынған болар едім да. Мынау Қабдеш Жұмаділовтің кітаптарын одан кейін мынау Есенберлиннің көшпенділерінде оқысаңыз онда да көп мағына бар. Сосын мына өзіміздің аудандық кітапханадан сол жерде жатыр, удостоверение, бір удостоверение сол жерге арнап қойған. Жыл 12 ай жатады, сол жерден аламын кітап тұрақты оқырманды. Бірақ енді өкінішке орай бұл жерде кітап қор өте аз аудандық кітапхана болғанмен. Одан кейін кітаптар бірақ экземпляр да келеді да. Мысалы бір оқырман алып қойған, барып заяк тастап кетсең, ол кітап қайтып келмейді ол. Енді ол мына мектептің кітапханасының фонды қандай екенін білмеймін, ол жағын енді оны айта алмаймын. Бірақ мына орталық кітапхана туралы айтып отырмын. Рахмет, Дәулет ағай. Фариза апай. Мен қазір мектеп кітапханалары осы отбасы хрестоматиясы баспасынан шарық көрген кітаптармен толықтырылып жатыр. Балаларға арналған өте тамаша кітаптар бар. Адам айтады ғой, кітапты осы уақытта оқымау керек дейді, жоспарлы мақсат қойып оқу керек дейді да. Мен егер өзім бір кітапты қазір бастайтын болсам, бір күнде ғана оқып бітіремін бір кітапты. Студент кездерімізде бір күнде бір кітап оқитын тұғымыз, 10 күнде 10 кітап бітіретін тұғымыз. Қазір де жоспар алдыма мақсат қойып, мынаны бітіруім керекпін дейтін болсам, бір күнде бір кітапты аяқтаймын. Керемет, рахмет, Роза апай. Мен айына деп айтпай ақ қояйын, бірақ жылына бір кітапты толық оқып бітемін. Жаңағы алдындағы айтқан әріптесім сияқты тез емес. Мен бір оқитын бір өз уақыты болады, сол кезде кітаптан басталмай өтетін кездерім болады. Ал ұсынатын кітабым осы жақында әкім Ысқақ ағаның Алтыным деген бір керемет мотивация беретін кітап шыққан. Соны оқыңыздар деп кеңес берер едім. Және Қуаныш Шоңбайдың Екінші Болма деген кітабы бар. Қазір таңдағы барлық мәселелер қамтылған ішінде керемет кітап, соны оқыңыздар дедім. Көркем әдебиетті көбірек оқыту керек оқушыларға. Дидара Мантайдың, Қорғасбектің, Роза Мұханованың тамаша жарық көрген кітаптары бар. Тәуелсіздік жылдарындағы, тәуелсіздік 21-ші ғасырда жарық көрген әңгімелер, повестер, романдар, постмодернистік бағытта жазылған бұл романдар, шығармаларының көбісі. Тосыннан сюжет, тосыннан аяқталып қалады. Оқырманға өзіне аяқтатқысы келеді. Сондай өте қызықты шығармаларды көрермендерге оқуға кеңес беремін. Рахмет, Айгерім апай. Сөйлесем бола ма? Қазір Айгерім апай, дауысыңыз естілмей тұр, микрофоныңыз өшіп тұр. Қосып жіберсеңіз. Енді қосылды. Мен қазіргі таңда Абай жолы кітабын оқып жатырмын. Екінші кітабының орта жағына келіп қалдым, екінші томының. Мен бұл кітапты бір рет оқып шыққан, бірақ екінші рет қайтара оқып жатырмын. Өзім жиі кітап сатып аламын деп айта алмаймын, бірақ соңғы рет мен Айнұр Тұрсынбаеваның Тұрсана кітабын сатып алдым, және Дәулеттің Бизнеске бағыт кітабын сатып алған болатынмын. Негізінде қазіргі таңда көбіне күніне бір екі кітап оқимын, бірақ олар ертегі кітаптар, балаларыма арнап оқып жатырмын. Рахмет. Мен Қалқар апай. Мен де жақын әріптестеріме қосыламын. Мына 100 кітап деген бағдарлама өте жақсы болды бізге. Осында оқушыларға ұсынудамыз оқыңдар деп. Соңғы кезде қазір оқушыларға осы 21-ші ғасырда жазылған кітаптарды оқыту дұрыс деп есептеймін. Содағы жазылған идея, бағыт, бағдар қазіргі жастарға лайық жазылып жатыр. Қазіргі соңғы жазылып жатқан кітаптарды ұсынуға кеңес беремін. Және мына Атамұра баспасы бұрынғы ескі шығармаларды жаңа үлгіде, жаңа кітапта өте жақсы баспамен жазып шығарып жатыр. Атамұра баспасының кітабын аламыз. Мен өзім соңғы кезде өзі айтып отырмын, 10 жыл көлемінде 4-5 жыл болды сатып алмағаныма, бірақ соңған дейін Асқар Алтайдың біршама кітаптарын оқығанмын. Оқырмандарға да
жаңағы сіздердің бағдарламаларыңызға алғыс айтамыз. Мектебімізде әзірге кітап көп, жаңарып жатыр, содан алып оқып жатырмыз. Рахмет. Біздің Қазақстан ғалымдары Түркияның кітап оқу, кітапшілер оқырмандары мен Қазақстанның ата-аналарының жаңағы кітап оқитын барлығын салыстырған екен. Қазақстан мен Түркияның кітап оқу деңгейін, әсіресе соның ішінде кітап сатып алу. Сонда статистика Түркия халқы екі айда бір рет кітап сатып алса, біздің Қазақстан тұрғындары, ата-аналары кітапты жылына бір ақ рет сатып алады екен. Бұл деген өте көңілдік жағдай емес. Және де құрметті ұстаздар, бізде кітапқан кітап оқу сайысында үш бірдей баспа үйі демеушілер жасап отыр. Мазмұндама баспасы, отбасы хрестоматиясы және де бүгін өздерінің де таныстырылым жасаған степенді отбаспа үйі. Соның ішінде бізде отбасы хрестоматиясы қорынан шыққан балалықтан даналыққа деген кітапты сіздерге оқуға кеңес береміз. Әсіресе бұл кітап ата аналар мен психологтарға арналған екен. Не себепті? Бұл кітаптың авторы Сейілбек Мырзабай Алматы қаласында шағын лагерь ашқан екен 2012 жылы ағылшын тілін үйрететін курс ашқан. Бірақ ата-аналардың сұрауымен тілден бөлек құндылықтарды да балаға сіңіре бастадым дейді автор. Біраз уақыттан соң тіл үйрететін курсым даналық үйрететін шағын лагерге айналды. Бұл жайлы осы кітаптың ішінде тереңірек баяндадым. Айтпағым, лагерге тәрбиесі қиын балалар көптеп келді. Оларды зерттеп отырып байқағаным, проблеманы кейбір ата-аналар өздері тудырады. Олар баланың рухани болмысын көрмейді. Баланың интеллектісін ұштап, түрлі курстарға қатыстыра берсем, болашақта үлкен тұлғаға айналады деп ойлайды. Осындай шолақ көзқарас балаға теріс әсер етеді. Рухани болмысы оянбаған бала өскенде ата-анасымен конфликтіге көп келеді. Мұндай мысалдарды осы кітаптың ішінде біршама қамтып өттік. Бізге көбіне баладан гөрі ата-анамен жұмыс жасау қиынға соқты. Редукционистік, детерминистік, нигилистік көзқарас жұқтырған ересек адамға бүлдіршіндердің рухани қалауы мен даралығын түсіндіруге мәжбүр болдық. Ата-ана осыны түсінсе, біраз проблеманың түйіні демде тарқатылатын еді. Осындай дүниелер бізді кітап жазып, жиған терген тәжірибемізді ата-ана мен мектеп психологтарымен бөлісуге итермеледі дейді автор. Бұл кітап Алматы баспасына шыққан 2021 жылы. Өздеріңізге түртіп жазып көрсеңіздер болады. Балалықтан даналыққа. Құрметті біздің қатысушылар. Ғабит Мүсіреттің тамаша сөзі бар ғой, кітап оқудан тиылсақ, ой ойлаудан да тиыламыз деген. Сол сияқты бүкіл оқырмандарға, көрермендерге кітап оқыңыздар деген келеді. Бала мектеп жасынан бастап көркем әдебиетті оқуға ұмтылуы қажет. Біз осы мақсатта жағдай жасауға міндеттіміз. Кітап оқуға бала кезден балу керек деп жатады. Адамның әдебиетке деген махаббаты сол балалық шақтан пайда болады. Ал баланы кітап оқуға құштар ету үшін ең алдымен оған ата-ана мен ұстаздар үлгі көрсете білу керек деп бүгінгі біз шығарылымызды қорытындылаймыз. Және де нәтижесін барлығымыз бірге көрсек. Кітапқан кітап оқу сайысының 13-ші шығарылымында бүгінгі біздің қатысушыларымызды тағы да бір қайталап өтсек. Роза Амангельдиевна, екінші бол Фариза Рахатовна апаймыз, үшінші Дәулет Батырбайұлы, Айгер Молатайқызы, Гауһар Сұлтанбековна. Сонымен кітап оқу сайысының апталық 13-ші шығарылымында жүлделі 3-ші орын алған Гауһар Сұлтанбековна. Келесі екінші орын иегері. Жүстокевек. Құттықтаймыз. Кітапхан кітап оқу сайысының апталық кезеңінде жеңімпаз атанып, жүлделі бірінші орын алып, айлық кезеңге жолдама алған әйгерім Оңалтайқызы. Әйгерім. Мерекалар.
Мінекей, экран алдында өздеріңізде нәтижесі шықтыр. Роза Амангельдиевна апаймыз 15% дауыс жинаған. Фариза Рахатовна апаймыз 13% дауыс жинаған. Дәулет Батырбайұлы 19% дауыс жинаған. Айгерім Оңалтайқызы 37% дауыс жинаған. Соңғы Гауһар Сұлтанбековна апаймыз 16% дауыс жинаған екен. Құрметті жоба. Түркістан облысы адами әлеуетті дамыту басқармасы білім беруді дамыту орталығы оқуға құштар мектеп оқуға құштар ұлт жобасы аясындағы кітапхан кітап оқу сайысының апталық кезеңіне белсенді қатысып жеңімпаз атанғаны үшін Тұрысбек Айгерім Оңалтайқызын және қатысушыларымызға сыйлықтарымыз бар. Үшінші орын егері бізде Гауһар апайымызға мазмұндама баспасынан шыққан ақылды бала кітабын сыйға тарту етеміз. Екінші орын егері Дәулет Батырбайұлына отбасы хрестоматиясынан шыққан Бейсел және болмыс атты кітапты сыйға тарту етеміз. Және де жүлделі бірінші орын алған Айгерім Оңалтайқызына Степ энд Уолт баспасынан шыққан Мама атты шығарманы құрметті жоба қатысушылары, құрметті оқырмандар, кітап сүйер оқу сайысының 13-ші шығарымы осымен аяқталды. Бүгінгі кітап оқып жүрейік, барлығыңызды кітап оқуға шақырамыз. Сау саламатта рахмет сіздерге. Рахмет сіздерге де көп көп. Рахмет сіздерге. Үлкен алғысым шексіз. Осындай жобалар көп бола берсін. Рахмет. Айгерім апай. Рахмет көп-көп. Енді жас болып мені көтермелеп, баға беріп жатқандарыңызға рахмет. Алдағы уақытта сіздер сияқты мұғалім болып өсіп өнемін. Сөз қорым жаңа сіздер сияқты байыды деп ойлаймын. Көп-көп рахмет, қуаныштымын. Рахмет. Жас келсе іске деген қазақта мақал бар ғой. Сіздердің жолдарыңызды берсін. Өте керемет сөйледіңіздер сіздерде. Сау саламатта болыңыздар. Сау саламат болыңыздар. Баршаңызға рахмет.